Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Мен Алматыға және Шымкентке жол жүріп жатырмыз. Шымкентке 8 декабрь күні барамыз, Алматыға 18-не барамыз. Енді сіздерге ескертіп қойып жатқаным, егер консультация керек болса, реклама керек болса, маған жазып жатыр едім, қайсыңыз жазғанын мен білмеймін. Сондықтан сіздер осы рекламаны көріп, менің менеджеріме жазыңыздар. Менеджердің номері 8 707 542 84 87 номеріне реклама бойынша және де консультация бойынша деп жазыңыздар. Алматыға консультация бойынша, Шымкентке консультация бойынша деп жазыңыздар. Оның екеуі де ақылы. Консультацияның ішіне не кіреді? Консультацияның ішіне менімен бірге жеке офлайн сөйлесесіздер, бүкіл ішіңіздегі проблемалардың барлығын ақтарасыздар. Одан кейін мен сіздерге дінмен жауап беремін. Өзіңізге сұрақтарыңызға жауап таба алмай жүрсеңіз, иманыңыз әлсіреп жүрсе, күйеуіңізбен қарым-қатынас проблема, ата-енемен, және де өзіңізге недовольство, соның барлығын, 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 мысалға, үйде сіз өзіңізді ешкімге санамай жүрсеңіз, сізді ешкім бағаламай жүрсе, соның барлығын біз талқылайтын боламыз. Менеджердің номерін тағы да сіздер үшін қайталап кетейін. 8 707 542 84 87 нөмірін жазып, мені пайдаланып үлгеріп қалыңыздар.